қант тапшылығы тоқтауы мүмкін ауыл шаруашылығы министрі ербол қарашөкеев осылай деді сөзінше келер айда елге қажетті құмшекер мен жеткізіледі қант зауыттары шамамен 41 бір тонна тәтті өнім өндіруді жоспарлаған қазір республика бойынша қанттың жалпы қоры 118 он тонна нарықтың қамтамасыз етілу деңгейі 169 құрайды министр сондай ақ өзінді құнынан бағасы төмен қант жеткіліксіз болатынын жеткізді тамыз айындағы қант теңгеріміне келетін болсақ болжамды қажеттілік 69 тоғыз бүтін оннан сегіз мың тоннан құрады, құрайды деп болжап отыр бұл тұтынудың ең жоғарғы көлемі болып табылады тамыз айы тамыз айының басында республика бойынша қанттың қоры 35 бес мың тонна болып жоспарланып отыр қант импорты қырық екі оннан екі мың тонна деңгейінде күтіліп отыр